Саламатсыз ба? Таңдап жібересіз, 1000 теңге немесе тапсырма. Тапсырма. Тапсырма? Тапсырма. Точно? Точно. Тапсырманы таңдасаңыз, мен сізге қазір 10 000 теңге беремін, бірақ Freedom QJ Лига және Атлетико Мадрид арасындағы матчқа реклама жасау керекпіз. Жақсы. Оплата бізде сразу. Опа. Ақшаны ойлап қалған адам екенсің. QJ Лига, QJ Лига, All Star. QJ Лига. Чё там? QJ Лига All Star және Атлетико Мадрид бұл жаздың QJ Лига All Star және как? Атлетико Мадрид. Вы прикол делаете, да? QJ Лига All Star және Атлетико Мадрид. Магнит. QJ Лига All Star және Атлетико Мадрид бұл жаздың басты футбол мерекесі. Әдемі, Дана, бірінші кадр бар. Негізі сізде опыт бар сияқты, иә, осында Бар. түскен. Мен журналистпін еще. А, еще журналист. Хан не? Хан Тәңірі. Хан Тәңірі. Матч 23 тамыз. Матч 23 тамыз 20.00-де Алматы қаласы Хан Тәңірі стадионында өтеді. Вау! Да, сразу, прикинь, жаңа сразу дайындалды. И бірден айтты. Әйгілі Атлетико Мадридпен кездеседі. Фьюдом. Фьюдом. Freedom QJ Лига үздік ойыншылары әйгілі Атлетико Мадрид. Атлетико Мадридпен кездеседі. Freedom QJ Лига үздік ойыншылары әйгілі Атлетико Мадридпен кездеседі. Билеттерді Freedom Ticket, как? Тикетон. Билеттерді Freedom Тикетон платформасында алып үлгеріңіз. Баршаңызды матчта күтеміз. Супер. Дана өзі журналист болғаннан кейін біздің тапсырмамызды 100% жақсы орындап шықты. Дана, егер де осы видео 1 миллион просмотр жинайтын болса, сізге осы матчқа VIP зонадан билет береміз. Супер. Лайк басыңыз, достар. Я хочу на вип-зону. Да. Пишите: «Дана мисс Вселенная». Вау, давайте поддержим Дану. Нет, реально мисс Вселенная. Қалай сонда? Мисс Вселенная Казахстан. Сондайға қатысып отқансыз ба? Да. Прикинь, біз сондай адаммен видео түсіріп жатырмық.